Саламатсыздар ма? Армысыздар? Привет, hello, салют. Мен Канададағы қазақ тілінің диалектіне айта беремін. Есіңіздеріне келесі оқиға бар ма? Шет тілі сабағына мұғалім, біз бүгін падеж етістік сын есім жағалаулары öğretемін деп сіздерге айтып жүріп жатты. Сабақ өткен соң, бірнеше күннен кейін бәрі басынан жоғалып кетеді. Грамматиканың öğрену сабақтарын пайдасы қандай? Өзіне сұрақ алыңыздар. Енді балаларға қараңыздар. Олар падеж, осы өткен шақ, жағалауларды арнайы öğренген жоқ. Бірақ бұл мәлімет жоқ жағдайында әйтеуір грамматиканы сауатты қолданады. Бұл қалай екен? Өзіме жауабын Корней Чуковскийдің «Екіден бізге дейін» кітабында таптым. Ол балалар бұл қап-қарқын еңбекқор жандарды ретінде айтты. Олар көбірек қайталау арқылы öğrenіп жүр. Көбірек қайталау арқылы. Енді сіздерге айтқым келеді. Қайталау бұл öğrenудің анасы. Мәтіндердің öğrenген сөздерді қайталап жүріңіздер. Всем привет, опять я. Такая мысль в моей голове. Все, наверное, были в такой ситуации. Приходишь на урок по иностранному языку, а училка тебе говорит: будем сегодня изучать падежи. Нет, сегодня будем изучать склонение, спряжение и окончание. И ты учишь, а толку мало. Проснулся утром и забыл. А вот ребенок, к примеру, он же учится и даже не задумывается, что он использует правильные падежи или правильные склонения, спряжения, окончания. Он просто говорит это естественным образом. Как это все происходит? Это загадка, которая меня мучила долгое время. А потом я прочитал одну интересную книгу, она называется «От 2 до 5» Корнея Чуковского. Там есть такая фраза, что на самом деле ребенок – это величайший труженик. И ведь это так и есть. Чтобы научиться правильно говорить, необходимо много повторять. И способность у ребенка в возрасте где-то до 10 лет сохраняется. Он занимается именно тем, что многократно что-то слышит, то и повторяет. То есть в одно ухо влетело, там осталось, но не вылетело. А у нас как? Послушали мы уроки грамматики, здесь влетело, а отсюда вылетело. Поэтому что необходимо нам? Нам необходимо повторять. Повторение – мать учения.